Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Жетісу телеарнасының эфирінде елделең еткізген оқиғалардың мән-жайын жеткізетін полиция қызметі хабары. Департаменттің арнайы студиясында хабарды жүргізіп тұрған Серік Упиев. Бүгін көретіндеріңіз. Қыршыннан қиылған ғұмыр Талғар аудандағы өрттен үйдегі екі бүлдіршін қайтыс болды. Тәртіп сақшылары ірі көлемде есірткі партиясын тәркіледі. Күдіктінің жұмыс қойы іске аспады. Малым жанымның садақасы, заң талабы күшейіп, тәртіп сақшылары өзгенің малына қол сұғушыларды жауапкершілікке тарту шараларын қабылдауда. Осы және өзге де жаңалықтары толығырақ келесі топтамада. Жер үйде болған өрт екі жеткіншектің өліміне әкеп соқты. Мамандардың пайымдауынша, өрт электр пешінен тұтанған. Үш және төрт жасар екі баласын үйде қалдырып, маңайдағы дүкенге кеткен ана бір сәтте қос бүлдіршіннен көз жазып қалды. Тілсіз жау құрсауында қалған қос баланы көршілер терезеден шығарып алған. Түтінге тұншыққан балаларды көлікпен ауруханаға апаруға әрекет еткенімен бала жүрегі шыдамады. Алдын ала тергеу барысында өрттің басты себебі электр тоғының салдарынан шығуы мүмкін деген болжам айтылды. Аудандық полицейлер қайғылы жағдайдың мән-жайын толықтай анықтау үшін өрт қауіпсіздігі талаптарын сақтамау дерегі бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 292 бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдарын бастады. Бір қатар сараптамалар тағайындалып, нәтижелері бойынша тиісті шаралар қабылданбақ. Есті адамның есін алып, есеретін есірткі нақты мекен жайына жетпей қалды. Заңсыз тауардың жолын кескен тәртіп сақшылары ірі көлемде есірткі тасымалдаушыны қара жолдың үстінде қолға түсірді. Арнайы операция жүргізген Алматы облысының тәртіп сақшылары Алматы-Бішкек тас жолының 97 шақырымында есірткі тасымалдаған күдіктіні ұстады. Күдіктінің таксиге салған заттарын тексеру барысында 4,5 килограммнан астам марихуана және 5,5 грамм гашиш табылып тәркіленді. Тергеу барысында күдіктінің 43 жастағы Алматы облысының тұрғыны екені анықталды. Ол бұған дейін есірткі сақтаған үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Тергеу барысында күдіктінің 43 жастағы Жамбыл облысының тұрғыны екені анықталды. Ол бұған дейін де есірткі сақтағаны үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Қазір аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 296 бабы 4-ші тармағына, яғни есірткіні заңсыз сақтау және аса ірі көлемде оны тасымалдау дерегі үшін сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Заңнама талабын ескермей, заңсыз тауар арқалаған жолаушы Жамбыл аудандық полициясының уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Жамбыл ауданының тәртіп сақшылары мал ұрлығын кәсіп қылды деген күдікке ілінген қылмыстық топты құрықтады. Топ құрамында 23 пен 26 жас аралығындағы 3 жергілікті тұрғын болған. Бұл тартпа сайғақтар арқасында олардың 7 мәрте мал ұрлағаны дәлелденді. Тергеу барысында барымташылар өткен жылдың тамыз айынан бері жақын ауылдарда қан қақсатқан анықталды. Тепсе темір үзетін жастағы жігіттердің бұдан өзге қылмысқа қатысы барын тәртіп сақшылары анықтайтын болады. Қазір Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 188 бабының 3-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Олардың ұрлық кезінде малдың санына, түріне қарамаған анық. Қолға түскен қарамалды да, жолыққан жылқы мен қараусыз қойды да айдап кете берген. Полицейлер олардың 3 жылқы және 5 сиырды және 48 қойды қолды қылғанын дәлелдеді. Күн көрісін малмен байланыстырған ауыл адамдарына келген шығын есептелуде. Сұраныс барда ұсыныс болар ақиқат, қолданыстағы заңнамаға сәйкес ұрланған малды сатып алушылар да заң мен жаза арқалауы тиіс. Тәртіп сақшыларының басты мақсаты осы. Қара ниет сатып алушылардан сиырлар тәркіленіп, иелеріне табысталды. Ұрылардың оңай олжасы болған кейбір малдың иелері әлі күнге іздестірілуде. Тәртіп сақшылары малды қараусыз қалдырмау арқылы мал ұрлығының алдын алу бойынша көптеген шаралар қабылдады. Облыста полицейлердің бастамасымен 3 шақты шарттар жасалған. Оң нәтижелер де бар, бірақ бейқам тұрғындардың саны азаяр емес. Облыстық полиция тарапынан тұрғындарға тиесілі малдарды түгендеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оның ішінде оларды сәйкестендіру, шиптеу, сырғалау немесе таңбалау бар. Мал және ет өнімдерін тасымалдауға талаптар күшейтілді. Жол сақшылары мал тасымалдаушы көліктерді жіті назарға алған. Ет саты орындары тұрақты түрде тексерледі. Мал ұрлығының алдын алудың ең басты жолы өз малын қараусыз жібермеу. Осы мақсатта біздің бастамамызбен облыста мал иесі, малшы, жергілікті атқарушы орган үш жақты жарт жасау қолға алынған. Қолданыстағы заңнамаға тиісті өзгертулер енгізіп, мал ұрлығы үшін қатаң жаза қатаңдатылды. 2020 жылы облыста мал ұрлығына қатысты 40 қылмыс ашылды. 260 мал заңды иелеріне қайтарылды. Тәртіп сақшылары 8 миллионға жуық материалдық шығынды өндірді. 4 қылмыстық топ қолға түсті.
Талдықорғандық полицейлер жағастатар қылмыстың мән-жайын анықтап күдіктіні ұстады. Осыдан бір ай бұрын, ай мен күннің аманында 36 жастағы отағасы өз үйінің жанында оққа шыққан болатын. Қылмысқа қатысы бар тұлғаны анықтау бойынша кең ауқымда іздеу жұмыстары жүргізілді. Бірқатар сараптамалар тағайындалып, бұлтартпас айғақтар жиналды. Ең сорақысы, әскери азаматты атқан, ел алдында анық беріп, туған жердің тыныштығын бірге күзетуге серттескен, марқұммен бір әскери бөлімде қызмет еткен әріптесі болып шықты. 2019 жылы 24 желтоқсанда Талдықорған қаласында Қаратал ықшамауданында әскери қызметкерді өлтіру дерегі орын алған болатын. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 99-ші бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалып, жедел іздестіру шаралары басталды. Нәтижесінде күдікті анықталып, құрықталды. Бүгінгі таңда істің мән-жайы анықталып жатыр. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Айта кететін жайт, күдікті тұлға да әскери қызметкер болып шықты. Тергеу барысында тәртіп сақшылары қылмыс құралы болған 16-шы калибрлы аңшы мылтығын Қаратал өзенінің түбінен тауып, іске айғақ зат ретінде тіркеді. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 99-шы бабына, яғни кісі өлтіру дерегі бойынша қозғалған іс, облыстық полиция департаменті басшылығының бақылауына алынғанын атап өту қажет. Қара жол қателіктерді кешілмейді. Жолдағы көлік апаттарынан қанша адам қаза болып, қаншама отбасы қара жамылғанын жиі көреміз. Осыған орай жол жүру ережесіне тиісті өзгертулер енгізіліп, жаза қатаңдатылды. Дегенмен темір тұлпар тізгіндегендердің бейқамдығынан ба, әлде жол ережесін бұзуға бейімдігінен ба, тәртіп сақшылары жолдағы заңбұзушылықтарды жиі тіркейді. Оқиға былтыр қараша айында тіркелген. Ұйғыр ауданында белгісіз автокөлік атарбасына соғылған. Салдарынан 46 жастағы жергілікті тұрғын зардап шегіп, ауыр халде ауруханаға жеткізілген. Көлік иесі зардап шегушіге көмектеспей, оқиға орнынан қашып кеткен. Полицейлер жедел іздестіру нәтижесінде көлікті жүргізген 16 жасар жасөспірім екенін анықтап ұстады. Тергеу барысында кәмелетке толмаған бала әкесінің көлігін рұқсатсыз жүргізгені белгілі болды. Заң аясына сыймайтын әрекет бойынша қылмыстық іс қозғалып, сотқа жіберілді. Ал мына темір тұлпар иесінің қылығын еш ақтап алуға болмайды. 40 жастағы жүргізуші Mitsubishi Pajero көлігін масаң күйде басқарғаны анықталды. Ескелді ауданының тәртіп сақшыларынан бой тасаламақ болған жүргізушінің орта дәрежеде мас екені дәлелденді. Ол аз болғандай, ол былтыр қазан айында ішімдік ішіп, көлік тізгіндегені үшін 3 жылға көлік жүргізу құқығынан айырылғаны да белгілі болды. Деректер базасын тексеру кезінде былтыр ішімдік ішіп көлік жүргізгені үшін сот шешімімен 3 жылға жүргізуші құқығынан айырылғандығы анықталды. Енді қайталағаны үшін Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 346-шы бабына сәйкес қылмыстық жауапкершілікпен бас бостандығынан айыру жазасы көзделеді. Есер судан кейін есі жиналған жүргізуші жағдайының мүшкіл екенін сезінеді және өзге жүргізушілерге өзінің тілегін жеткізді. Барлық жүргізушілерге айтарым, күллі жауапкершілікті сезінемін және не жасағанымды түсініп отырмын. Ешбіріңіз ішімдік ішіп көлік тізгініне отырмаңыздар. Өзіңіздің де өзгенің де өмірін қатерге тікпеңіздер. Бұл өте үлкен қателік. Жыл басынан бері Алматы облысы аумағында 90 тұлға масаң күйде көлік жүргізіп ұсталса, оның 15-і құқық бұзушылықты қайталаған үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Жерматыр жастағы Талдықорған қаласының тұрғынына бөтеннің көлігін ұрлады, және 4 мәрте өзгенің мүлкін қолды қылды деген айып тағылды. Ұсталған күдікті теледидар, электрлік құрал жабдықтар және тағы да басқа көптеген қолға түскен заттарды ұрлай берген. Бұл оның алғашқы қолға түсуі емес, полицейлер оны бұған дейін 2 рет құрықтаса да, тараптардың татуласуын желеу етіп, темір тордан құтылып кетіп отырған. 2 рет құтылды, 3-сінде тұтылды демекші, енді оған 1 емес 4 рет ұрлық жасады және көлікті заңсыз айдап кетті деген айып тағылды. Күдіктінің мекенжайынан табылған заттар заңды иелеріне қайтарылды. Тәртіп сақшылары оның бұдан өзге де қылмыстарға қатысы барын тексеруде. Күдікті уақытша қамаққа алынды. Облыстық полицияның ақпаратына сәйкес, тәртіп сақшылары жыл басынан бері ұрланған 12 көлікті тауып, иелеріне қайтарған. Естеріңізге сала кетейік, біз болған дейінгі хабарда заманауи технологиялардың көмегімен Toyota және Lexus сынды қымбат көліктердің ішіндегі мүліктерді ұрлаумен айналысқан қылмыстық топтың ұсталғанын көрсеткенбіз. Полицейлер Талдықорған қаласында экспедиторға қарулы шабуыл жасады деген күдікпен 2 тұрғынды ұстады. Небәрі бірнеше сағат ішінде ашылған қылмысты 32-33 жастағы 2 жігіт жасаған.
29 қаңтарда облыс орталығының полициясына сауда-саттықпен айналысатын компаниялардың бірінің экспедиторына қарақшылық шабуыл жасалғаны туралы хабар түсті. Белгісіз екі адам оны пышақпен жаралып, қолындағы миллион теңгеге жуық қаржыны алып кеткен. Қылмысқа қатысы бар тұлғаны анықтауға бірнеше сағат қана жетті. Было совершено разбойное нападение. Ұйымдастырылған жедел іздестіру шаралары барысында анықталған екі күдікті қамауға алынды. Екеуде 1987-88 жылы туылған жергілікті тұрғындар болып шықты. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі 192 бабының 2 тармағына сәйкес, яғни қарақшылық бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Ұрланған ақша табылып, тәркіленді және заттай дәлел ретінде танылып, заңды иесіне қайтарылды. Тергеу барысында күдіктілердің бұдан өзге қылмысқа қатысы бары анықталады. Олар уақытша ұстау изоляторына қамақ қалынды. Қарақшылықтың құрбаны болған жігіт дене жарақатымен жергілікті ауруханаға жеткізілді. Ойнаймын деп отбасты. Сырғанақ тебуге барған 31 жастағы Талдықорған қаласының тұрғыны мезгілсіз қайтыс болды. Қазір осы қайғылы оқиға бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Марқұм Талдықорғанда колледждердің бірінде жұмыс істеген. Балонмен сырғанаған ол жерге құлап, оның омыртқасы бірнеше жерінен сынған. Ал алған жарақатынан ауруханаға жетпей жан тапсырған. Қайғылы жағдай Текелі қаласының маңындағы қысқы демалыс орындарының бірінде болған. Қазір оқиғаға байланысты сотқа дейінгі тергеу Ескелді аудандық полиция бөлімінің өндірісінде. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 306 бабы 3 бөлігіне сәйкес қозғалған істе арнайы сараптамалар тағайындалып, мән-жайы анықталуда. Сараптама нәтижелері дайын болған соң нақты шешім қабылданатын болады. Әлеуметтік желі пайдаланушылардың айтуынша, бұл демалыс орындағы алғашқы жағдай емес. Бұған дейін де бір қыздың тура осындай жарақат алғаны айтылған. Олар елдің тілегі мен қауіпсіздігіне ешкім назар аудармайтынын жеткізген. Тәртіп сақшылары бір қатар сараптамалар тағайындап, аталған қызмет көрсету орнының талапқа сәйкестігін тексеретін болады. Осымен кезекті бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Өздеріңізді толғандырған мәселелер болса, экранда көрсетілген электрондық мекен-жайға жолдауларыңызға болады. Басымыздың еркіндігі мен амандығын бағалайық. Ертең үлкен өкінішке әкеп соғатын әдет-қылықтардан аулақ болайық ағайын.